Алтау облысында 2 жылда 3600 оқушыға арналған 6 мектеп салынды. Оның біреуі биыл күзде ашылады. Көзделген межеге үлгеру үшін жобаға жауапты Самұрық-Қазына Construction акционерлік қоғамының басшылығы құрылыс алаңына жұмылдырылған 90 жұмысшыны 200-ге жеткізіп, жұмыс қарқынын күшейтпек. Жезқазған іргесіндегі Қабанбай Батырық шамауданда мүлдем мектеп болмаған 200 оқушы күн сайын автобуспен Жезқазғанға сабылуға мәжбүр. Енді сәтін салса, бұл түйткіл көп кешікпей шешіледі. Балаларымыз жақын жерге барып келгенге не жетеді? Мысалы, көз алдымызда жүреді. Ерте шықпайды, уақытылы тамағын ішіп үйде. Бір жағын айтады, кешігіп атса да бар, білесің ғой мұғалімнен неге кешігіп атыр деп. Анау қалайлықтан кешігіп атса уже қорқасың, бала не оқып қалды деп. Ықшам ауданда 300 орындық мектеп салу былтыр басталған. Құрылыс жұмыстары кестеге сай жүргізіліп жатыр. Жаңа мектеп білім күні қолданысқа беріледі. Сол жердегі мектепке дейінгі ұйымның жоқтығын ескере отырып, яғни балабақшаның жоқтығын ескере отырып, ол жерде шағын орталық ашуды да жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ ол жерде мына шалғай орналасқандықтан қаладағы оқушылар сарайының, өнер мектебінің филиалдарында комьюнити орталық ретінде сол жерде жабдықтайтын боламыз. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында аймақта салынатын 6 мектепке 26 миллиард теңге бөлінген, қалған 5-еуінің құрылысы биыл басталады. Екінші кезеңде басталатын құрылыстардың барлығы 5 мектеп кіреді, оның ішінде Жаңарқа ауданында 2 мектеп, Жезқазған қаласында тағы 1 мектеп, және де Ұлытау ауданында 1 мектеп, Сәтбаев қаласында 1 мектеп. 5 мектеп 25 жылдың соңына дейін аяқталады деп. Аймақта 3 ауысымдық мектептер жоқ, тек білім ошақтарында бала саны шамадан тыс көп. Әрі бірнеше ауылда апатты мектеп бар. Солардың орнына енді жайлы мектеп бағдарламасының негізінде жаңа мектеп салынады. Айзада Оразхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау.